Павлодарда бір қазанды азаптаған бұзақылардың бір ұсталды. Оқыға осыдан бірнеше күн бұрын болған еді. Ертіс өзенінде қайық мінген бәзбіреулер құсты ұстап алып әбден қинаған. Өздері түсірген бейне материалды кейін ғаламторға салған. Моторлы қайықтағы азамат олжасымен мақтанып, бір қазанды буындыра ғып алып ұстаған. Күдіктіні анықтауға дәл осы түсірілім себеп болды. 28 жастағы бұзақыны танып қалған тұрғындардың бірі сол бойда полицияға хабар берген. Қазір ол ешқайда кетпеу туралы қолхатпен босап шықты. Ал қасында болғандар әлі іздестіріліп жатыр. Бейне кадрда бауыздаймыз деп айқай салғанымызбен құсты босатып жібердік дейді ақталып жігіт. Егер олардың айыпты екендігі дәлелденетін болса, 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал қылмысты әшкерелеуге көмектескен тұрғынға тәртіп сақшылары сыйақы тағайындамақ. Айта кетейік, Кереку маңында қызыл кітапқа енген бір қазанның 30-ға жуық түрі мекен дейді. Павлодар облысының тұрғынының көмегімен осы жаңағы бір қазан құсына қиянат келтірген азамат анықталып, қазіргі уақытта оған қатысты тергеу амалдары жүргізілуде. Өзінің түсініктемесінде олар жаңағы бір қазанның қызыл кітапқа кіргізілгенін білмегенін түсіндіруде, сонымен қатар жаңағы фотосуретке түсіп бір қазанды қайтадан қоя бердік деп айтуда.